Жауынгер халық қашанда әскерді әспеттейді. Қазақстан жүректі жүректерімізбен шекара күзеткен қайсар ерлеріміздің арқасында іргесі бүтін тәуелсіздігі мызғымай тұр. Түпқараған ауданында отан қорғаушылар күні өз деңгейінде өтіп, еңбегімен көзге түскен әскери қызметкерлер марапатталды. Қарағанның қалың қабақ ерлері отан қорғаушылар күнін бүгін ерекше салтанатпен қарсы алды. Көңілдері қанаттанып, жүректері шаттыққа толған. Ақкетіктің мәдениет үйіне жиналған жұрттың қарасы қалың. Қазақстанның әскери техникасы туралы фильм тамашалап, бойларын мақтаныш сезім биледі. Сондай-ақ аудан әкімінің тұрғындарға құттықтау сәлемдемесі оқылды. Құрмет көрсететін күн болып саналады. Себебі мемлекеттің, қоғамның және әрбір қазақстандықтың қауіпсіздігін қорғаушылар қандай марапаттарға лайықты деп есептейміз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы Назарбаев саны жағынан жинақы, ұтқыр, жақсы жақталған, әзірлігі жоғары әскери құру керек деп ұстанымына сәйкес елімізде ұлттық әскердің сапасын арттыруға оң өзгерістер мен тың бет бұрыстарды салуда. Шара барысында отан алдындағы борышын өтеп жүрген орасан биік абырой тапқан әскери қызметкерлер де марапатталды. Кейде түн демейді, күн демейді, бізде демалыс деген болмай жұмыс жасаймыз, сондай қиыншылықтар болады. Сосын бізде бұйрық талқыланбайды, бұйрық орындалады деген бар. Приказбен ауыстырған жеріне ауысып кете береміз. Біз әр уақытта дайын болуымыз керек әскеріміз. Отан қорғау. Белгенге мерзімде отанын қорғап, және еліне қызмет етуге, адал қызмет етуге ниетті борышты болған. Марапаттан соң түпқарағандықтар әуезді ән мен тәтті күй күмбірлеген концерт тамашалады. Патриоттық әндер жүректерде нұр ойнатып, көңілдерді аспандатты. Қараған ауданы Маңғыстаудың қарулы күштері үшін маңызды аймақ. Мұнда үш әскери бөлім, бір қорғаныс істері жөніндегі бөлім бар. Олардың бірі теңізбен тайталасып Каспийдің шебін күзетсе, бірі әуенің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Айсар Айтман, Сәбит Амангелдіұлы, Каспий ақпарат.